Екі есім, екі тағдыр. Облыстық музей қызметкерлерінің ұйымдастыруымен қазақ халқының көрнекті қаламгерлері жерлестеріміз Хамза Есенжанов пен Тайыр Жароковқа арналған мәдени тағылымда шара өткізілді. Оған есімдері жалпақ жұртқа мәлім әдебиетшілер мен тарихшылар, студент жастар қатысты. Тағылымы мол шарадан журналистлық панелі зор әсермен оралды. Бенезікке зер салайық. Әйгілі Ақжайық трилогиясының авторы Хамза Есенжанов пен Тайыр Жароков өлкемізде туып, өсіп, ерекше дарыны мен халқына танылған ұлы тұлғалары. Екеуі де табиғатына тума талант, көрнекті қаламгер ретінде тарихта есімдері алтын әріптермен жазылып қалған жандар. Көрменің ашылуына біраз жастар келген екен. Сол жастар үшін тағылым бұл. Қалай дегенде де біздің жастарымыз, жас буынымыз өткен тарихты толғап оқуы керек, танысуы керек, зерттеуі керек, содан тағылым алуы керек. Ол біздің келешегіміз үшін керек. Мемлекетіміздің келешек тағдыры үшін керек. Осыған қуанып тұрмын. Жайық қойынан ұшып шыққан қос қыранның биыл туғандарына 110 жыл толып отыр. Осыған орай облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері ұйымдастырған көрме мен мәдени танымдық шара екі қаламгердің өмірі мен әдеби шығармашылығына арналды. Бұл көрмеде осы қос қаламгерлердің жеке тұтынған заттары, құнды деректері, фотосуреттер мен еңбектері түп нұсқада қойылған. Сонымен қатар барлық экспонаттар біздің музейіміздің қорынан алынған. Ақын Тайырдың тағдыры тәлкекке түспесе де, Хамза Есенжановтың сол кездегі соқыр саясаттың салдарынан ұзақ жылдар айдауда болғаны тарихтан мәлім. Туған өлкесінің тарихын тар қапаста жазған жазушының бұл романын тұшынып оқитын оқырман көп. Айдауда жүріп осы романдарды жаза бастаған. Жаза бастағанда манағы жүп жұққа қағазға жазып бөлшек-бөлшек соны орап-орап көпшік тістің ішіне салып жатады екен. Сол түрмеде жүріп, айдауда жүріп, соны ақыры жарық мынау бостандыққа шыққаннан кейін құрастырып, соны тауып, біріне бірі жалғастырып, ақыры тұтас роман етіп шығарды ғой. Қос тұлға туралы талай мәрте айтылып, ғылыми еңбектер жазылды, деректі фильмдер де түсірілді. Ал бұл жолғы шараның мақсаты қаламгерлердің өшпес мұрасын жас ұрпақ жадына сіңіріп, қилы өмірлерін паш ету болды. Облыстық музейде екі әдебиетшінің де көздері тірісінде пайдаланған дүниелері жетерлік. Жазушы Хамза Есенжановтың жеке кітапханасы толығымен туған өлкесіне алып келінген. Бүгінгі таңда өз атындағы кітапханада оқырмандар игілігіне пайдаланылуда. Қос қаламгердің қолданған заттарын музейге тартуда өлкетанушы Сара Танабаеваның еңбегі зор. Хамза ағаның жаңағы, Тайыр ағаның, Сағынғали Сейітов ағаның бүкіл заттары осы музейдің қорында тұнып тұр. Екі есім, екі тағдыр әдеби танымдық шарасына куә болған жастар рухани азық алып, бір жасап қалғаны анық. Лұқпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.